Жыр жазғанда жаны сүйетін жеткіншектер бүгін жұртшылық алдына шықты. Ерік Асқаров атындағы облыстық жасақындар мектебі кезекті есеп беру концертін өткізді. Қазір мұнда 40-қа жуық дарынды жас тәлім алуда. Кеште олардың әрқайсысы сахнаға шығып, түрлі туындыларды көрермен назарына ұсынды. Шара барысы әріптесім Саят Ермектің бейнематериалында. Көктемді күттім, сезім іздедім, бөлек мен. Бұл көктем маған тұрады неге елестеп, махаббатымдай жолығып қалар кенеттен. Көгілдір көктем жайлы бұл жыр жолдарын оқушы жазды дегенге сену қиын әрине. Әр шумағынан сөзбен ой тереңдігі байқалады. Бұл жеткіншектер жас ақындар мектебінің тәрбиеленушілері. Мұнда өлең жазуға машықтанып жүргендердің бірі 15 жасар Ермек Жумин. Ол негізінен лирикалық бағытта қалам тербейді екен. Жүрек жарды шумақтарымда жұртшылық алдында оқу мен үшін мәртебе дейді ол. Әкем өлең жазған, қазір жазбайды. Жаңа содан дарыған ма, аталарынан, бабаларынан осы дарыған қасиет бар. 10 жасымнан бастап өлең шарбастан ең бірінші өлең аты «Ана» деген. Шымасына бізде 3 рет болады, 3 рет келіп ағайлар үйретеді бізге. Сабақпен бірге алып жүру қиын емес. Кәдімгі сабақ секілді бізге үй жұмыстарында береді. Сол жаттап келгендеріміз айтамыз, және де жаңадан тақырып береді, және де осы айтысқа баулы тапсырмалар береді тағы да. Бұл Ерік Асқаров атындағы ақындар мектебінің екінші есеп беру концерті. Әдеби кеште тәрбиеленушілер өздері жазған өлеңдерін оқыды, тағы Мағжан Мұқағали сынды жыр алыптарының туындыларын жатқа айтты. Жас айтыскер ақындар болса, суырып салмалық дарындарын паш етті. Ассалаумағалейкум, жиылған жұрт, айналған ақындардың қорғанына. Айтыскерлік бағыт, содан кейін жазба ақындық, сонымен бірге көркем сөз оқу шебері, шешендік өнер, мақамға баулу. Осы 5 бағыт бойынша тәлім алып жатыр. Осы бір жылдың ішінде біздің ақын балаларымыз 15-тен астам жүлделі орынға ие болдық. Орыс мектептерінен де, қазақ мектептерінен де балаларда хабарласып жатыр. Соның ішінде ақын болсақ деп, өлең жазсақ деп, мәнерлеп өлең оқысақ деп хабарласып жатқан ұстаздар да бар. Ақындар мектебі осымен екінші жыл жұмыс жасауда. Былтыр оларға оқушылар сарайына бөлек сынып бөлініпті. Мектептен тыс уақытта балалар осында келіп шабыттарын шыңдайды. Бүгінде мұнда 40 шақты жас ақын тәлім алуда. Саят Ермек, Ермек Жумин, муниципалдық телеарна.